Дана дәліздегі айналымда тұрды. Қысқа футболкасын түзеп, өзіне бір сәт қарап қалды. Терезеден күн сәулесі төгіліп тұр. Бүгін серуендеуге де, сауда жасауға да таптырмас күн. Айдар бізбен бірге жүрші, деп тағы да өтінді ол күйеуіне. Ата-анаң да сұрап жатыр. Бәріміз бірге уақыт өткізейік. Жақсы болар еді. Айдар оның жанына келіп, белінен құшақтап, мойнынан жай ғана сүйіп өтті. Күн шуағым, мен де барғым келеді. Бірақ ертең маңызды кездесу бар. Бүгін соған дайындалуым керек. Ол Дананы өзіне қаратып, көзінің ішіне тік қарады. Бәрін сендер үшін істеп жүрмін, отбасымыз үшін. Дана күрсінді. Білем, бірақ аз ғана уақытқа шықсақ та болады ғой. Ернар да қуанады, әкесін сирек көреді. Айдар оның қолдарын, алақанын қысып, келесі демалыста толық бір күнді бірге өткіземіз. Хайуанаттар бағына барамыз. Сосын сен жақсы көрген мейрамханаға апарамын, уәде беремін. Ол әмиянын шығарып карта ұсынды. Ештеңеден қысылма. Ұлыма ең жақсысы керек. Дана еріп кеткендей болды. Міне осы үшін ол Айдарды жан тәнімен жақсы көретін. Сол сәтте есік қоңырауы шыр етті. Келді, деп қуанып кетті Дана. Қайын атасы мен анасы әдеттегідей сәнді киінген. Ернар да қуанып, жүгіріп барып құшақтады. Бәрі жылы, бәрі үйлесімді, бәрі мінсіз көрінетін. Бірақ Айдар оларды шығарып салып терезеден қол бұлғап тұрғанда, оның жүзіндегі мінсіз күйеу бейнесі бір сәтте жоғалып кетті. Есік жабылған бойда ол асығыс телефонды алды. Алло, Алина, олар кетті. Тезірек кел, мен сені күтіп отырмын. Сен елестете алмайсың, мен бұл кездесуді қанша күттім. Сауда орталығы адамға лық толы еді. Айдардың ата-анасы Дананы бірден балалар дүкеніне ертіп кірді. Мама, қарашы, деп кішкентай Ернар витринада тұрған өрт сөндіру көлігіне қолын созды. Аламыз, деді бірден атасы. Ана үлкенін де аламыз. Немеремнің таңдауы болу керек. Дана сол сәтте қысылып, әке, бұл тым қымбат қой. Қымбат дегенді айтпа қызым, деп сөзін бөліп тастады әжесі. Біздің алтын немеремізге ештеңе аямаймыз. Бірнеше ойыншық, киім, сосын әйелдер дүкендері. Дана, мына көйлек саған керемет жарасады, деді енесі. Сіздер онсыз да көп жұмсадыңыздар, тыныш, деп оны құшақтай алды. Сен бізге туған қызымыздайсың. Осы сәтте бәрі сондай жылы, сондай шынайы көрінетін. Ал дәл сол уақытта үйде Айдар телефонды қойған соң асығыс қозғала бастады. Оның көздерінде енді басқа бір от бар еді. Бұл отбасыға емес. Бірнеше минуттан кейін есік қоңырауы тағы да соғылды. Айдар есікті ашты. Есіктің алдында ұзын шашты, ашық киінген әйел тұрды. Көзқарасы тым еркін, ернінде әлсіз, бірақ бәрін білдіретін күлкі. Сағындың ба? Деді ол сыбырлап. Айдар ештеңе демеді. Тек оны белінен ұстап ішке тартты. Есікті қатты жауып жіберді. Сол сәтте үйдің ішіндегі ауа өзгеріп кеткендей болды. Бір-бірінің қолдарын ұстады. Жақындаған тыныс. Ұстамсыз құштарлық. Бұлар бұрын да кездескен, және бұл жай ғана кездесу емес. Мен сені қанша күттім, деді Айдар, даусы бәсең, бірақ күйіп тұрғандай. Әйел күліп, онда бүгін күткеніңді толық аласың. Бұл кезде сауда орталығында жүрген Дана ештеңеден бейхабар еді. Сауда жасап болғаннан кейін олар екінші қабаттағы шағын кафеге кірді. Ернар жаңа ойыншықтарын құшақтап, біраз уақыт ойнады. Бірақ бір кезде ол тып-тыныш болып қалды. Дана бірден байқады. Ернар, не болды жаным? Ол баласының маңдайына қолын тигізді. Ойпырмай, ыстығы көтеріліп бара жатыр. Мама, үйге қайтайықшы, деп әлсіз дауыспен сыбырлады бала. Енесі бірден орнынан тұрып, қазір балам, қазір үйге барамыз, деп абыржи бастады. Үйде дәрі бар ма? Деді атасы сөмкелерді көтеріп. Бар, деді Дана, бірақ даусы дірілдеп шықты. Жол бойы Дана үндемеді. Жүрегі бір түрлі мазасызданып тұрды. Өзі де түсінбейтін бір ауыр сезім. 15 минуттан кейін олар үйге де жетті. Дана асығыс кілтін алып есікті ашты. Айдар, біз келдік, Ернардың қызуы бар, деп дауыстады ол аяқ киімін шешіп жатып. Жауап болмады. Мүмкін наушникпен естімей отырған болар, деп өз-өзін жұбатты. Бірақ кенеттен пәтердің ішінен бір түрлі дыбыстар естілді. Әйелдің күлкісі, судың дыбысы, сыбыр. Дана құдды қатып қалғандай болды. Қолында қызуы көтерілген баласы, қайын атасы мен енесі бір-біріне қарады. Бұл не дыбыс? Деді енесі сыбырлап. Дыбыстар анық естіле бастады. Жуынатын бөлмеден.
Айдар жалғыз емес еді. Дананың жүрегі тоқтап қалғандай болды. Ол қозғалмады, дем ала алмай қалды. Әлем жай ғана тоқтап тұрғандай. Бірінші болып есін жинаған атасы болды. Дана, Ернарды бер, деді ол бәсең бірақ қатты дауыспен. Бала үнсіз оның қолына өтті. Енесі Дананы құшақтап, қызым ас үйге жүр. Сол сәтте жуынатын бөлменің есігі ашылды. Алдымен Айдар шықты. Белінде тек сүлгі оралған. Ал оның артынан бөтен әйел, Айдардың халатын киіп алған. Шашы дымқыл, көзқарасы әлі де батыл. Айдар да шошып таңырқап қалды. Жүзі әп-сәтте өзгерді. Дана, мама, папа, бұл сендер ойлағандай емес. Бірақ Дана оған қарамады да, жүрегі қарсы айырылғандай. Қарай алмайым, деді ол ақырын. Және сөйлескім де, көргім де келмейді. Үйдің ішінде ауыр үнсіздік. Бір сәтте бүкіл әлем тоқтағандай. Сосын Айдардың әкесі бұрылып, әлгі әйелге суық көзбен қарады. Кейін де дереу кет бұл үйден. Әйтпесе мен өзімді ұстай алмаймын. Әйел бірі сөз айтпастан асығыс киімдерін жинай бастады. Қолдары дірілдеп тұрды. Айдар алға ұмтылды. Әке, мама, мен бәрін түсіндірем. Тыныш, деді анасы қатаң түрде. Қазір үндеме. Әр сөзің өзіңе қарсы шығады, деді. Ернар болса әлсіз жылап жатыр. Балаға дәрігер керек, деді атасы. Біз Дананы алып кетеміз. Бұл менің үйім, деді Айдар даусын көтеріп. Неге алып кетесіздер? Өйткені сенің әйелің қазір сені көргісі келмейді, деді анасы. Біз оны түсінеміз. Дана әлі де үнсіз. Тіпті айтарға сөз таппай тұрғандай. Енесі тез-тез баланың және Дананың заттарын жинады. Жүр қызым, деді жай ғана. Дана басын изеді. Есіктен шыққанда Айдарға бір ретте қарамады. Лифт ішінде тек Айнардың әлсіз жылаған дауысы ғана естілді. Ештеңе емес жаным, деп сыбырлады. Қазір бәрі жақсы болады. Ал Дана сол күйі үнсіз. Жүрегі енді ештеңе сезбейтіндей. Олар қала шетіндегі үлкен үйге келді. Дана, енді бұл сенің үйің, деді атасы жай ғана. Сен де, Ернар да біздің жанымызсыңдар. Ернарға дәрі берілді, біртіндеп қызуы түсе бастады. Бір сағаттан кейін ол ұйықтап кетті. Сол кезде ғана Дана есін жиғандай. Ол бұрын соңды бұлай жыламаған. Дыбыссыз, бірақ бүкіл денесі дірілдеп тұрды. Көз жасы тоқтамай ағылды. Ол қалай істеді, деп сыбырлады. Біздің үйде басқа әйелмен. Жыла қызым, деді енесі оны құшақтап. Ішіңдегіні шығарып ал. Атасы бөлме ішінде ары-бері жүріп кетті. Оның да жүрегі шыдамады. Ол қалай батылы жетті, деп тістенді. Арада бір апта өтті. Дана аздап өз-өзіне келе бастаған, бірақ көзіндегі жылу бұрынғыдай емес. Бір күні кешке үйдің алдында таныс көлік келіп тоқтады. Ернар терезеден қарап, мама, папа келді, деп қуанып айқайлады. Дананың өңі бірден бозарып кетті, бірақ үндемеді. Айдарды әкесі өзі қарсы алды. Екеуі үнсіз үйге кірді. Қонақ бөлмеде бәрі жиналды. Айдардың қолында гүл және ұлына арналған сыйлық. Маған сөйлесу керек бәріңмен, деді ол ақырын. Кешірім сұрағым келеді, бәрін түсіндірем. Қажеті жоқ, деді әкесі салқын түрде. Мен бәрін шешіп қойдым. Бөлме іші тып-тыныш болып кетті. Айдар түсінбейді. Не дегеніңіз? Әкесі орнынан тұрып оған тік қарады. Сен әйеліңді сатып кеттің, балаңды саттың, бізді де саттың. Айдар үнсіз. Енді жауап бересің, деді әкесі. Ай сайын алимент төлейсің, пәтерді Дананың атына жазасың, ал барлық мүлік болашақта Ернарға қалады. Әке, сіз олай жасай алмайсыз, деді Айдар даусы дірілдеп. Мен сіздің ұлыңызбын. Дәл сол үшін жасап отырмын, деді қатты дауыспен. Сен жазасыз қалмауың керек. Айдар бір сәт Дана жаққа қарап, бұл дұрыс емес, біз өзіміз шешуіміз керек, деді ол. Әкесі басын изеп, дұрыс, соңғы сөз Дананікі. Бөлме ішін тағы да үнсіздік басты. Дана баяу басын көтеріп алғаш рет Айдарға қарады. Сол көзқараста махаббат жоқ, тек ауыр шындық. Айдар, деді ол баяу. Мен сені шын жүрегіммен жақсы көрдім. Даусы дірілдеді. Мен үшін тек сен ғана бар едің, мен сені идеал көрдім. Айдар көзін төмен сүрді. Бірақ сен бәрін бұздың. Көз жасы үнсіз ақты. Енді сені сүйсем де, саған сенбеймін. Айдар сыбырлап, біз тағы бір мүмкіндік
біз тағы бір мүмкіндік беріп көрсек болмай ма? Дана басын шайқады. Жоқ. Әр кешіккеніңде мен басқа әйелді ойлаймын. Әр сүйгеніңде сен оны да солай сүйдің деп елестетемін. Ол терең демалды. Бұл өмір емес, бұл азап. Айдар да жылай бастады. Мен өзгеремін, дәлелдеймін. Барлығы кеш, деді Дана ақырын. Кейбір нәрселерді түзету мүмкін емес. Дана орнынан тұрып Айдарға жақындады. Мен саған ашулы емеспін. Тек енді сенің әйелің бола алмаймын, кешір. Айдар басын төмен түсіріп отырды. Әкесі оның иығына қолын қойды. Ұлым, ол өз таңдауын жасады. Біз оны құрметтейміз. Бір сәт үнсіздік. Сосын Айдар жай ғана, мен келісемін, бұл әділ деді. Арада жарты жыл өтті. Айдар уәдесінде тұрды. Пәтерді Дананың атына жазып берді. Алиментті уақытысында төлеп отырды. Енді Дана мен Ернар сол үйде екеуі ғана тұратын болды. Бірақ бұл бұрынғы үй емес еді. Дана бәрін өзгертіп шықты. Қабырғаларды қайта бояды. Жиһаздарды ауыстырды, жаңа перде ілді. Үйдің іші жарық, жылы, жаңа өмірдің иесіндей. Ажырасу тіпті тыныш өтті. Айқайсыз, дау-дамайсыз. Айдар ата-анасының үйінде тұрды. Әр демалыс сайын ұлына келіп тұратын. Папа қашан келеді деп сұрайтын Ернар кейде. Ертең келеді жаным. Сені циркке апарам деп уәде берді ғой. Ал неге папа бізбен тұрмайды? Дана бір сәтке тоқтап, кейде үлкендер бірге тұра алмай қалады, бірақ папаң сені қатты жақсы көреді деді. Ернар басын изеп ойыншықтарына қайта оралатын. Дана жаңа жұмысқа орналасты, жаңа достар тапты, бірақ баяу сенімді түрде өмірге қайта оралып келе жатты. Айдардың ата-анасы олар Дананы бұрынғыдай жақсы көре берді. Жиі келіп тұрды, Ернарға көмектесті. Олар үшін Дана әлі де қызындай еді. Ал Айдармен қарым-қатынас жақсарды, бірақ бұрынғы сенім жоқ. Кешкісін Ернарды ұйықтатып жатып, Дана жиі ойланып кететін. Өмір жалғасып жатыр, ол әлі жас, үйі бар, жұмысы бар, ең бастысы сүйікті ұлы бар, және өзін бағалайтын адамдар бар. Бірақ кейбір қателіктер бар, оларды кешіру мүмкін емес, тек оларды қабылдап алға қарай жүру керек. Құрметті тыңдарман, әңгіме ұнаған болса, арнаға жазылып лайк басуды ұмытпаңыздар.